Енді біз Қожа Насырға мінездеме берейік. Айсәуле, айта ғой. Әр дәуірде күлкілі оқиғалар Қожа Насыр образымен айтыла берген. Ол кейде дана, кейде ақымақ, кейде аңғал, кейде қу, кейде өткір тілі болып келеді. Көптеген қалжың сөздері, әсері және тәрбиелік мәні өте зор. Тамаша, Айсәуле. Тағы да кім жалғастырады? Айсәуледен кейін бізде Ерасыл жалғастырып кетсін, е? Қожа Насыр көшеде жатқан бір жылқыды сатты. Халің қалай депті. Сол кезде жылқы жаман емес, тапсам жеймін, таппасам осылай жата беремін депті. Сол кезде Қожа Насыр, онда сенің халің есектің халінде екен дейді. Ал бұл хикаяда ой түсінгеніміз еңбек етпесе, алдымызға мақсат қоймасақ, онда біздің жануардан ешқандай айырмашылығымыз болмайды. Еңбектің нанын қайтты, жалқаудың жанын қайтты. Жарайсың. Ал келесі бізде. Оқушылар енді Қожа Насырдың хикаяларына кішкене үзінді тауып іздетіп айтып кетеді екен. Ақниет бастай ғой. Бір жыртқыш құс қаланы әуресі самға салады, адамдар жылап талады. Жыртқыш құс мұржаны тауып қораны құлатады. Мылтық атылды, адамдар оянды. Сонда Қожа Насыр сөйледі. Ей мұсылмандар, айтқанымды тыңдаңдар. Аллаға шүкірлік етіңдер. Аллаға шүкірлік етіңдер. Түйеде қанат жоқ, егерде қанат болса, мұжаға қонғанда, Не істейді? мұжаға қонғанда, оған біздің шамамыз келмес еді. Қанағат? Жыртқыш құс өлді. Көзіміз? Оны көзіміз көрді. Тез үйлеріңе кетіңдер, осы күндеріне шүкірлік етіңдер депті. Бұл жердегі қанағатшылық ең жақсы қасиеттердің бірі. Қанағат қарын тойдырар, қанағатсыздық жалғыз атын сойдырар деген мақал бар. Тамаша.